Орыстын мақалы бар екен осы жайында. Мынау қазақтың мақалы ғой енді. Қауіп жоқ жерде орай жоқ, қатер жоқ жерде жақсылық жоқ. Енді орыстың мақалы бар екен. Орыстың мақалы былай. Дейді, нет худа без добра дейді. Нет худа без добра. Түсіндіңіз бе? Худа дегеніміз жамандық қой. Мысалы, на худой конец деп атады ғой орыстар. Нет худа без добра дейді. Яғни жақсылықсыз дейді. Жамандық жоқ, яғни кез келген жамандықтың артында жақсылық тұрады дейді да орыстар айтады. Нет худа без добра. Біз ойлаймыз мысалы, ажырасып кетті. Жамандық қой бірақ. Жамандық, иә, ажырасып кетті. Енді одан артық жамандық жоқ енді. Ең үлкен мысалы, мынау мұсылман әлемінде шайтандардың істейтін ең үлкен жамандығы ол отбасын бұзу, ол жамандық. Бірақ байқайсыздар ма? Сол жамандықтан кейін жаңағы ажырасып кеткен адамдар кейбіреулері, барлығы емес, иә, ол бір рет сүрінген, ел танып, жарын танып, қайтадан үйленіп отқан жастар бар. Иә? Жамандық, иә. Бірақ оның артында жақсылық тұр ғой. Нет худа без добра дейді, түсіндіңіздер ме? Бәрінен қорқамыз, жаман болады деп. А сонда қараңыздар, бұл өмірдің философиясы қандай? Құранда да айтады. Әрбір ауыртпалықтың артында жеңілдік тұрады дейді. Сондықтан айтады, иә? Бұның мағынасы не? Ей адамдар дейді, сендер жеңілдікті жеңілдіктен іздемеңдер. А не айтып отырым мен? Әр жамандықтың артында не тұрады, жігіттер? Жақсылық тұрады. Кейде адамдар нәпсіге еріп, тотықұс деген сайрап тұрған, мысалы, кім айтады ғой әлгі, үмбетей жырау, Бұқар жырауға, тотықұс жарқанатқа пенде бопты дейді. Мысалы, Бұқар жыраудың әйел жаман болғанда, қараңызшы өзіңіз, Бұқар жырау, анау алталашты аузына қаратқан, Абылай ханға дейін жеті ханды жебелеген Бұқар жыраудың әйелі жаман болған. Ал керек болса. Сіз ойлаңызшы енді. Ол кезде ажырасуға болмайды. Неге? Өйткені қазақ айтады, обал болады, ажырасуға болмайды. Сонда қазақ айтады бұрын, атың жаман болса сатып құтыласың, қатының жаман болса қайтып құтыласың, бітті құтыла алмайсың. Әлгі итальяндықтар да солай жаңағы, ажырасуға болмайды мысалы. Сөйтіп тотықұспен, сонда үмбетей жүріп айтады ғой, анау көреді да Бұқар жыраудың әйелінің жаман екендігін, сонда үмбетей айтады, тотықұс жарқанатқа пенде бопты. Бұқарым айтар мінің қосақ екен. Қосағың міне сіздерге, иә, сынақ емес ол. Ол сенің ақымақтығыңнан болған ғой, сынақ емес. Сынақ деп біз нені айтамыз? Біз ойлаймыз, Алла Тағала бізге сынақ жіберіп отыр деп. Иә, ол сынақ, бірақ ол сенің қолыңмен жасалған ғой, ол сынақ. Сен ғой оны жасап отқан. Құранда айтады, сенің басыңа түскен әрбір проблема дейді, ол сенің қолыңмен жасалған дейді, сөзсіз. А біз айтамыз, біз өзіміздің нәпсіміз айтады да, ол сынақ дейді міне. Әлгі емтихан, әлгі мектептегі емтихан сияқты Алла Тағала бізге жіберіп тұр. Яғни тағы да біз өзіміз жауапкершіліктен қашып тұрмыз. Ол сынақ қой ол. Құдай, біз сондай, біз ана религия, дінмен біз нетеміз? Дінді алып бетімізге перде қылып тұтамыз, ол Құдай бізге сынақ жіберіп тұр ғой деп. Сен соны өзің істедің ғой соны. Үмбетей келсе Бұқар жаудың үйіне. Бұқар жаудың әйелі, бабамыздың тие берсін, аруағы риза болсын. Енді бұл үмбетей атамыз айтқаннан кейін айтып отырмыз, аруақты көңілінтіп отқан жоқпыз, бірақ енді сіздер сабақ алсын деп айтып отырмын, өзіміз сабақ алайық деп. Сонда үмбетей кіріп келсе Бұқар жыраудың әйелі теріс қарап жатып алыпты. Қонақ келгенде сөзсіз теріс қарап жатып алып. Сонда үмбетей жіберген ғой, сонда айтты дейді ғой, қосағың қосақ армас қосақ екен, Құдайым осылай да қосады екен, тотықұс жарқанатқа пенде бопты, Бұқарым айтар мінің осақ екен деп айтты. Сонда Бұқарда мін жоқ. Яғни топты көрсе сайраған, бұлбұл құстай сайраған, топты көрсе жайнаған Бұқар жырау, 13 жасынан бастап тек қана өлеңмен сөйлейтін Бұқар жырау, Абылай ханға дейін жеті ханға ақыл айтқан, жеті ханның кеңесшісі болған Бұқар жырау, әйел жаман болған. Сонда қазір бұл өмірде де жарқанатқа пенде болып жүрген, пенде деген тұтқын деген сөз пе? Жарқанатқа пенде болып жүрген қанша еркек бар жарқанатқа? Сіз ойлаңыз, сіз мысалы бір жақсы көретін досыңыз үйіне келсеңіз әйел теріс қарап жатып алса, мысалы сізге артын беріп, мысалы жаратпай, не айтасыз сіз сонда? Нем бар бұның әйелі деп кетіп қаласыз ба? Ішіңіз күймей ме? Сонда орыстың мақалы не дейді? Нет худа без добра дейді. Әрбір жамандықтың артынан жақсылық ереді деп отырсыз.
Енді түркке келейік. Түрктер, Анадолы түрк. Мен Түркияда бір жыл оқыдым ғой. Бір жыл оқығанда түрктердің мақалын зерттедім. Маған өте ұнады. Түрктер би дейді. Әр көтішейдің бір хайыры бар. Бұл енді тіпті не айтып отыр? Ашық айтып отыр. Әр көті деген жаман деген сөз. Түрктерде көті дейді. Көті сесті жаман дауыс. Шей деген нәрсе. Арабтан алған ғой. Күлі шейін қадыр деген арабтың сөзін түріктер шей шей дейді сөйлескеніңіз. Шей шей. Біз мысал дей береміз ғой. Түріктер шей деп сөйлейді. Шей деген арабша нәрсе. Біз айтамыз ғой, әр нәрсенің қайыры бар деп қазақ айтады ғой. Әр нәрсенің қайыры бар деп. Біз бейтарап айтамыз, нейтральны. Біз нейтральны айтып отырмыз да, әр нәрсенің қайыры бар дейміз. Ал түріктер анық айтып отыр, конкретно нақты айтып отыр. Әр көті шейдің бір қайыры бар дейді. Көті шей деген не? Әр жаман нәрсенің бір қайыры бар дейсіз бе? Әр көті шейдің бір қайыры бар. Әр бір жаман нәрсенің бір қайыры бар. Яғни жақсылығы бар дейді. Қайыр деген жақсылық деген сөз. Онда орыс айтып отыр. Нет хода без добра. Әр жамандықтың соңынан жақсылық келеді. Қазақ айтып отыр. Әр нәрсенің қайыры. Түрік айтып отыр. Нет хода без добра дейді. Енді ағылшындар не дейді? Ағылшындарда мындай мақал бар екен. A blessing disguised it. A blessing disguised. A blessing disguised. Мақал бар екен ағылшындарда. Бұл мақалдың мағынасы былай екен. Blessing дегеніміз жақсылық. Жақсылық. Ал disguised деген маска екен. Маска. Disguised. Маска. Yeah? Жасырын. Сонда да. A blessing in disguise дейді. Да? Яғни... Масканың ішінде дейді. Яғни, жақсылық дейді. Жақсылық. Жамандықтың маскасымен келеді дейді. Сөз бе? Жақсылық жамандықтың маскасымен келеді. Біз оны жамандық деп ойлаймыз дейді. Ал сол жамандықтың пердесі түрілгенде дейді. Әр жағында жақсылық шығады дейді. Яғни, a blessing in disguise дейді. Яғни, масканың ішінде дейді. Масканың ішінде, бетперденің ішінде жақсылық бар дейді. Енді қиындық, жамандық бәрі бірақ нәрсе ғой қуан. Бірақ нәрсе бәрі. Қиындық, жамандық. Енді қиындық деген нәрсенің бәрі негізінен жамандық қой. Өйткені жақсылық деген бар. Жақсылық деген не? Жақсылық дегеніміз сізге игі нәрсе. Сізге нәпсіңізге жағатын нәрсенің бәрі жақсылық. Е? Мысалы, жақсылық тілеймін, мен сізге жақсылық тілеймін. Мысалы, ешқандай қазақ айтпайды ғой мысалы. Ешқандай қазақ айтпайды мысалы, мен саған жамандық тілеймін деп. Өйткені бұл өмірге қайшы. Біз бірімізге тек қана жақсылық тілейміз. Бірақ жақсылықты кім тудырады? Жақсылықтың негізі не? Жақсылықтың матрицасы не? Источник дейді ғой, қайнар көзі не? Ол жамандық па? Жамандық жақсылықтың қайнар көзі сөз. Источник, мать, анасы, енесі сөз. Қазақша айтайық сонда. Сонда жамандық жақсылықтың енесі сөз бе? Қиындық жеңілдіктің енесі тудырады. Қайғы қасірет қуаныштың енесі. Міне, осындай мәселелер жігіттер. Сондан қорықпаңыздар. Мен енді ешкім айтқан жоқ. Менің ата-анам, менің жаңағыдай осы мен туысыма қарай мен тәрбиелеген жоқ. Өйткені ол кісілердің қол тиген жоқ. Ол кісілер әкем кассир болды, шешем сауыншы болды, қарапайым совхоздың жұмыскерлері. Ол кезде ол кісілердің бізбен айналысуға шынайы ішінде керек уақытта болды. Әйтеуір тамағымыз тоқ, көйлегіміз көк, мектепке барып келеміз, сабағымызды тексеруге де уақыты жоқ. Қорықсаң да өлесің, қорықпасаң да өлесің, қорқыштың ар жағында мүмкіндік тұрады. Өмірде қорықпаңыздар, қорықпаған адамдар жетістікке жетеді дейміз, иә? Әлгі орыстарда кто не рискует тот не пьет шампанского дейді, иә? Яғни кім тәуекелге бармаса сол жетістікке жетпейді деп отыр. Ағылшындар айтады, nothing venture, nothing hard дейді. Nothing venture. Venture дегеніміз ол тәуекел, сөз. Nothing venture, nothing hard. Тәуекелге бару керек деп отыр. Тәлім беріп отырмын. Тәлім дегеніміз не? Тәлім дегеніміз, білім дегеніміз ол сенің басыңда ғана жүреді, салбырап сыртыңда. Ол нәпсіңде тұрады білім деген. Білімнен пайда жоқ, неге? Өйткені ал тәлім дегеніміз ол адамның ішкі жан дүниесі, жүрегі сезген нәрсені біз тәлім дейміз, ілім дейміз, сіз ілім. Сол
Тәлімгер деген не? Тәлімгер сол адамның ілімін оятушы адамды тәлімгер дейді сөз бе? Жаман елге жолап қор болдым деп ойлайтын айтатын шығар дейді. Я, не істейсің? Бұл тағдыр деген нәрсе ол судың бетінде жатқан оңай нәрсе емес. Ол терең мұхиттың түбіндегі маржан сияқты тағдыр деген. Сол сен соны сүңгіп қорықпай, қорқыныштардан өзің үрейіңді, қорқынышыңды жеңіп, сол тағдырыңды сүңгіп барып, теңізден, теңіздің түбінен маржан алғандай тағдырыңды барып алуың керек, түсінесіз бе? Сонда Абай айтады ғой, кім туралы, Әбіш туралы. Қорықпай тосқан тағдырын дейді де. Көп адамдар неге өмірде сәтсіз, өйткені өздерінің тағдырынан өздері қорқады, не тағдырына жетуге қорқады, тағдырын түсініп барып алуға қорқады. Неге? Өйткені ол қорқынышты, ол белгісіздік, ол қауіп, қатер, сөзсіз бе? Ал сенің жаңағыдай жаңқа сияқты көлдің бетіндегі жаңқа сияқты, судың бетіндегі ағып бара жатқан жаңқа сияқты, жел қайда соқса, яғни нәпсінің ыңғайымен өмір сүруді біз тағдыр дейміз, ол тағдыр емес. Содан кейін біз айтамыз, өзіміз бола алмай қалғаннан кейін тағдыр ғой, енді қайтеміз дейміз. Тағдыр дегеніміз, айтып отырмын ғой, ол терең теңіздің түбіндегі маржан сияқты, оны сүңгіп алу керек, қорықпай, түсінесіз бе? Ол үшін әгі жарға біткен, ол жарға, тағдыр деген сенің жардың, анау қауіпті жардың басындағы жаңғақ тағдыр деген. Сонда Шал ақын не дейді? Жарға біткен жаңғақты жаннан безген жан жейді дейді, сөз бе? Сен егер өзің жаныңнан қорқатын болсаң, нәпсіңді аяйтын болсаң, сен ешқашан да өзің тағдырыңды жүзеге асыра алмайсың. Тез баюдың жолын айтып беріш дейді. Баука. Тез баюдың жолы біреу ақ. Өмірде өз орнын табу керек, мысалы. Өз орнын тапқан етікші тез баи. Мысалы, өзің сіз етікші екенін танысаң, тез баисың, үйте Құдай сен етікші жаратқан. Өзіңнің суретші екендігіңді танысаң, ол ауыр азапты жол, бірақ тез байысың. Ван Гог сияқты, Микеланджело сияқты, Леонардо да Винчи сияқты суретшіге айналасың, бірақ ол азап, ол қорқыныш. Сен шыдайсың ба соған? Шыдамайсың ба? Мәселе сонда ғой. Егер сен шыдап берсең, сен байысың. Мысалы, сен мүмкін Толстой сияқты, Достоевский сияқты, Мұхтар Әуезов сияқты жазушы шығарсың, Құдай сені жазушы жаратқан. Бірақ сен сол жазушылықтың азабына шыдайсың ба? Әлде сен жаңағы екі бұтының арасына құйрығын қысқан ит сияқты, қанден ит сияқты қыңсылап қайттан қораған кіріп кетесің бе үйшігіңе? Қой құрысын, жазушы бол, азап екен, мен бұл менің қолым емес екен, мен ойлаған жоқпын бүйтіп ауыр азап. Немесе музыкант, композитор, суретші бол, осының бәрі азап қой жігіттер, азап бұның бәрі. Сен сол азапқа шыдайсың ба? Әгі кім айтады ғой, мысалы Мұқағали ақындар туралы, сонда ақын болды тағдыр ғой, мысалы сонда жаңағы кім айтады ғой, Қадыр Мырзалиев, ақындардың әйелі неге арық дейді да, неге үйтеді? Сіз ойлаңызшы, ақын деген не табысы жоқ, не ақшасы жоқ, қашан кітап шығатынын Құдай біледі, эмоцияның, сезімнің үнемі қоғамдағы бүкіл жамандықты, бүкіл қоғамның ауруын өзіне қабылдайтын адам, оның әйелі арық болмағанды қайтеді мысалы? Сонда Мұқағали айтады ғой, ақын жайлы айтады, қызықтаңыз, бірақ сен қызықпа қыз, рас ақ патша да біз, мұжық та біз, бұзық та біз, түзік те біз. Шынымен ақын жанын қалайсың ба, шыдайсың ба шынымен талайсыңға? Ақын деген бірде қарт, бірде сәби. Қартқа қарап сәбиге қарайсың ба? Қартты күтіп сәбиге қарайсың ба, сөз бе? Міне, көрдіңіз бе? Сондан сен өзіңнің мысалы тағдырыңды жүзеге асыруға дайынсың ба? Сен өзіңнің қорқынышыңды жеңе аласың ба? Мәселе сонда болып тұр ғой. Ол ойын шару емес мысалы. Қазір сіз мысалы жұмыс істеп жатсыз, жұмыс ұнамайды сізге. Ұнамайды мысалы. Грант бар деп түсе салғансыз жаңа нәпсінің жетегімен. Жаңағы на халяву, уксус, сладкий дейді ғой орыстар. Жаңағыдай. Түсе салғансыз. Немесе әкең айтты, шешем айтты деп түскесіз оқуға. Ал өзіңіз жаныңыз қаламайды. Сіз ешқашан байымайсың, неге өйткені? Жаның қаламайтын жерде қалай байисың сен? Адам қашан байиды? Өзінің жанын қалауын тапқанда байиды жігіттер.